Пакистанның Пешавар шаарындағы авиабазаға белгісіз адамдар тарапынан шабуыл жасалды. Полицияның мәлімдемесінде базаға 10-ға жақын кісі қол салып, атышудан соғыскерлердің 3-і жоқ қылынған. Учурда шабуыл кім тарапынан жасалғаны тақтала элек, бұл бойынша іздестіру жүргізілуде. Ескерте кетсек, өлкә аймағында Ислам мемлекеті, Талибан және басқа ұшыл сияқты соғыскерлер тобы башаламандықтарды жаратып келеді. Ислам мамлекеті террорды ұйымында 1800-дей русиялық жарандар соғышып жүрет. Бұл туралы өлкөнің ішкі істер министрлігінен хабарланды. Полицияның білдіруісінде соғышкерлердің қатарына қосылып кеткен 500-ге жақын жаранға қылмыш іші қозғалған. Малым болғандай, Орусиядан шыққан адамдар Ислам мамлекеті тобының 8%-ын түзеді. Ошондой эле жақынкы чыгыштағы салғылашуулардан қайтып келгендер Түндүк Кавказда жүрүшкөнү да анықталды. Сириядан жана Африкадан Европа өлкөлөрүнө агылып келген мигранттардын саны күн санап өсүүдө. Айрым мамлекеттер аларга каршы түрдүү чараларды көрө баштады. Хорватиянын бийлиги мындан ары качкындарды кабыл ала албай турганын билдирип, Сербия менен чектешкен 8 чек ара жолдорун жапты. Мигранттарды мындай көйгөйүн талкуулап бир чечимге келүү үчүн 23 сентябрда Евросоюз шашылыш саммит өткөрүүнү жарыялады.